Есейіп кетсемде мен саған сәбеймін, расау. Анаң барда бала болып асыр салсаң да, қамсыз күлсең де жарасатындай. Осы бір мезет үзілмес екен деп тілейсің. Өйткені анадан асқа ханадан биік ештеңе жоқ. Оның мейірімі мен шапағаты өмір деген тартыста жігер қосып тұратындай. Заманның талқысы ма жоқ адамның азғындағаны ма, соңғы кезде тастанды балаларды жиі кездестіретін болдық. Саламатсыздар ма? 4 жылдан бері елімізде ана үйі деп аталатын құрылым жұмыс істейді. Тағдырынан сүрініп жығылуға шақ қалған аналарға көмек көрсетіп келе жатыр. Сырт көзге аса ештеңесімен ерекшеленіп тұрмаған қарапайым ғана мына үйде қаншама тағдырлар тоғысты десеңізші. Әр жастағы түрлі мамандықтарды меңгерген, оқыған тоқығаны бар, бұлардың бәрі де бір-бір шаңырақтың түтінін түтетіп отырар ма еді өмірдегі сергелден осы халге түсірмегенде. Жігітпен жүріп бірге тұрдық. Сонымен тұрып жасап жатқанда аяғым ауыр болды. Білгенде мен асырай алмаймын, мен әке болуға дайын емеспін. Жағдайым жетпейді әзірге деп, өзің проблемаңды өзің шештіп кетіп қалды. Сенің жинады да. Оны бетпе-бет айтқан жоқ, телефонмен айтты да. Алдырмайым, өлтірмейім деп өзім үшін шештім. Алуамын деп таныстырған мына кісі жастықпен осы жерге тап болды дейтін емес 30-да. Программист болып бір компанияда жұмыс істеп жүреді. Түр әлпеті келіскен қазақтың әдемші келген қызы. Азаматтық некемен тұрып жүреді. Тек таңдаған жігіт сымағының су жүрек қорқақ екен бір жылдан кейін ғана біледі. Қайда барарын білмей, не әкешем білмейді, не бауырларым білмейді, босанғаным сонымен. Уақытында ерте босанғаным кезінде ішімде білінген жоқ көп. Құр бір жолдас қызым айтты, осындай ана үй деген бар, барасың ба. Өстіп сен сияқты баратын жері болмай, проблемамен келіп жатқан қыздар тұрады екен мамалар. Жарайды, көрсем көрейін, барайын деп келіп осы жерге көрдім. Бір уақыт, бір ай бұрын көріп кеттім, қандай жер, не жер өзі білмегеніне қорқасың да баламен келуге. Алуа болған жайды анасына естіртеді. Тек қолдау таппады. Ол жақты да қаумалаған үрей екен, елдің көзімен сөзінен тайсала қашқан атана қызының жағдайын түсінбейді. Солай Алуа Жапанда жалғыз қалғандай. Папам екеуі қаншама ұрысты, не алды, енді түсінмейтін. Мен орта жасқа келгенде мен үшін ажырасып, не амақым сіздерге дедім. Мен папам өкпелі болғанда, енді қазақта айтады ғой, әкенің жақындығы жездедей ақ деп. Анам көмектесіп тұрады, барынша көмектесіп тұрады. Әкем жоқ. Апа, әкем жұмыста кезде барып тұрамын, не қып тұрамын, беретін беріп, анам өзі жұмыс істейді. Ақшасын береді, көмектеседі, жақсы көреді. Қыз бала болғаннан кейін өкпелеп, бір жағынан қатесін өзі түсінсін, не қылсын деп не қылып жатқан шығар, мен әкемді де қатты сөкпеймін. Ана үйде тұрып жатқан қыздарға қарасақ, көбінесе олар жұмыс істеп жүрген қыздар. Ауылынан келіп Астанаға жұмыс істеп, жұмысқа тұрып, ақша табып жүрген қыздар. Сосын ол ақшаны табып, жанұяларына көмектеседі, ақша жіберіп тұрады ай сайын. Но жас болғансын, қарым-қатынастар бар, жігіттермен танысады. Сосын күтпеген кезде екіқабат болып қалады. Сол кезде әрине жағдайлар өте қиын болады. Қыздар ана жанұяларына көмектесе алмайды, бұрынғыдай ақша жібере алмайды, өзі де жұмыс істей алмайды, өйткені баланы қарайтын ешкім жоқ, детсадикқа да балабақшаға да ақшалары болмайды. Сол кезде қыздардың сезімі өте ауыр болады әрине. Ана бала мәселе болып тұрады, бұл қуаныш емес, проблема болып тұрады. Ол баланы мен тастасам, бұрынғы жағдайға қайтып келе аламын деп ойлайды. Жұмысты да табамын, ақшаны таба аламын, жанұяма, отбасыма көмектесіп жүремін бұрынғыдай деп. Сондықтан баланы тастағысы келеді. Бірінші келетін ойы сол болады. Ақбота Жаппар өмірден абдырап қалған жандарға рух беріп, түнерген түнектен алып шығатын маман. Ең қиын сәтте жылы сөзімен жасын сүртіп жұбататын адам. Кінәлап жібереді ол. Жаса келді, сен біреумен жүрдің, сен екіқабат болдың, сен бізді ұят қылдың деп неше түрлі сөздер естейді. Әрине, ондай сезіммен келген кісіге, қызға ерекше көмек керек, психологтан. Сезіміне жеткізуіміз керек, сен бұл өмірде жалғыз емессің, саған көмектесетін адам бар.
сенің қазір бұл барлық қиындықтар, ол уақытша қиындықтар. Расында да, бәрінен түңілген адамға ешкімнің де ештеңенің де керегі жоқ. Санасыз таш жүрек әйел болмаса, әйтпесе баласын кім далаға тастасын. Дәрменсіздік әдетте қолды байлайтын. История общественного фонда. Біз ашылған жылдары статистикалық мәліметтер мәз болмады. Әке-шешесінің көзі тірісінде жылына 2000-дай бала жетім қалып жатты. Неге бұлай деп проблеманың түбіне үңілгенде, көбіне көп оқуға кеткен жас қыздардың мәселесі қылаң беретінін байқадық. Сол себепті 2013 жылы Астанада алғашқы ана үйі ашылды. Содан бері еліміздің 19 қаласында 25 ана үйі ашылды. Арадағы 4 жылда жобаға 2400 адам қатысты десек, олардың барлығы жас аналар екені түсінікті. Мамандар айына шамамен 60-63 әйел түсіп отыратынын айтса, дәл қазір ана үйінде 310 әйел тұрып жатыр екен. По дому деген бар, по кухне, генеральный деген уборка істейміз. Екі қыз түседі кухняға. Екеуі кухняның басшысы график создавать етеді. Нан өзіміз пісіреміз, қолдан тамақты бәрін өзіміз істейміз. Өзін Айгүлмін деп таныстырған мына бойжеткен ерте есеген жанның бірі, жасы 16-та, қолында 2 айлық баласы бар. Маңдайға жазылғаны сол болды ма, әлде адам өзінің шикілігінен бейнет тартады ма, кім білген, тек бойжеткен қазір осында. Родымнан кейін осында келгем. Үйде отырған мысаны мүмкініміз. Жағдайым жоқ болғаннан кейін сестрамызға звондадым. Сестрам тауып берейін неше деп. Бұйырса бір жыл өткеннен кейін кетеміз. Күліп ойнап көпшілікке түскі ас әзірлеп жүрген бойжеткенді мұнда анасы ертіп келеді. Шынын айтты, басында баланы тастап кету ойда болған, тек тылсым күштер араласты ма, ол ойынан айнейді. Анасы тұрып жатқан астынандағы жеріндегі бір бөлме суық сыз болғаннан соң осында келген. Үйдің шаруасына икемі де болмаған қыз бала бүгінде төселген. Таңертең ерте тұру керек, енді 9-10-10-ға дейін таңғы асты ішу керек. Түскі әбетте сағат бірде дегенде сол режим бар, сол бойынша тұрады. Сон кешкі шейін өзі жүреміз десе, өзі еркілері. Далаға бара ма, паркке бара ма, қыдыра ма, емтихан біреулер тапсырады, жас қыздар оқитын. Біреу емханаға барады өздері біледі, бірақ кешкі 9-дан аса далада жүрге болмайды. Ана үйінің есігі бәріне ашық екен, тек шағын талаптары бар. Ананың жасы 30-дан, ал баланың жасы 1,5 жастан аспауы керек. Көпшіліктің ортасы болғаннан соң, мұндағы мамандар ақыл есінің түзу екенін айғақтайтын анықтамалар сұратады. Президент қандан бізге звондайды ғой, осылай-осылай баласын қалдырмақшы деп. Сон біз барып, ол қызбен сөйлесеміз. Бір барамыз, екі барамыз. Ондай көп болды қыздар. Қалталы бір азаматпен келіншегінің мұрындық болумен басталған жоба шынайы және уақытылы ашылған дүние сияқты. Істің оң екенін көре артынша өзге де бизнесмендер қатарға келіп қосылады. Қазір 25 үй болса, олардың әрқайсының жеке меценаты бар. Яғни осындағы жас аналардың тамағынан бастап, баланың керек жарағына дейін қамтамасыз етіледі. Бұл жердің бір мүмкіндігі, бір жақсы жері бәрін береді. Мүмкіндікті адам баласына. Бір жыл жинақталып, ойынды жинақтап, өз-өзіме келіп, баланы аяққа тұрғызып, бір жағынан қыз баланың түскен пособиесінде жинап, өз бөлек тұрсам, мен бұндай жинай алмас емес саған. Өйткені баланы бағуда оңай емес қой, қалай десем, көп расход кетеді бөлім. Бір жағынан ырзамын да ол жерге түскеніме, бұндай жерді көргеніме. Уақыт бәріне емші. 2-3 айдан кейін адам өз-өзіне келе бастайды. Психологтардың да көмегі зор. Оқуы жұмысы барлар осы жерден шыққаннан кейін бұрынғы өмірлерін жалғастырып кете барады. Ал жоқтарына қор жәрдем береді. Мәселен, 2016 жылы жобаға қатысқан 259 әйел жұмысқа орналасса, тағы да 6-ы қор көмегімен жоғарғы оқу орнында тәлім алып жатыр. Өлімнен ұят күшті дегенді естуші едік. Сірә жөн. Тек ұяттың қай бейнесінен қысылып қымсынатынымызды шатастырып алған сияқтымыз. Ардың ұятынан елдің сөзін жоғары қоятын деңгейге жеттік. Өкінішті. Бүгінге осы амандық саулықта жүздескенше.